Бүгін халқымыздың ақиға ақыны Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Осыған орай еліміздің түпкір-түпкірінде жыр кештер мен ақындар мүшәйрасы өтті. Ғибадатты жиынның бірі Атырауда да ұйымдастырылды. Гуманитарлық колледжде ұйымдастырылған Мұқағали оқуларына студент жастар қатысты. Кештің қонағы ретінде облыстың рухани өмірінің өрістеуіне үлес қосып жүрген алдыңғы буын ағалар мен жаңа толқын жас ақындар да шақырылды. Мұқағали поэзиясының қайнар көзі туған ел тағдыры, замана тынысы мен замандастарының арман аңсары. Осының бәрін лирика ақын сыршыл да шыншыл сезіммен нағыз поэзияға айналдыра білді.